Türkiye Respublikası'nın tunguş prezidenti Mustafa Kemal Atatürk'tü Guinness'ın rekordlar kitabına engizu üşin el astanası Ankara qalasında 6000 erikti kazgatar tizilip, ult qayratkerinin jarkın beynesi men jeke koltanbasın görsettim. Aytulu şara 1922 jılı 26 tamızda Atatürk'tün düşpandarına qarşı ülken jorqa şıkan tarihi künne orai ötkizildi. Sonduktan onu tamaşılauğa jergilikti tırgındarmen qatar şeteldik turistler de arnay keldi. Erekşe körinişke köpşilikpen bir көзайым болған Түркиядағы тілшіміз Ержан Жүніс әңгімелейді. Түркияда тұңғыш президент Мұстафа Кемал Ататүркке деген халықтың ықыласы ерекше. Алмағайып заманда елдің аумақтық тұтастығы мен ұлт бірлігін сақтап қалғаны үшін халық оны күллі түріктің атасы ретінде құрметтейді. Сондықтан Анкарадағы анық қабір кесенесіне жиылған ел жұрттың қарасы көп болды. Көпшіліктің назарына алаңдағы 6000 ерікті қатарласа тұрып, ұлт қайраткерінің кескін келбеті мен жеке қолтаңбасын көрсетті. Олар жарты сағат бойы қолдарын жүрек пішіндес етіп, бүкіл әлемді махаббат пен бейбітшілікке шақырды. Бұл шара Мұстафа Кемалдың әлемдегі ең үлкен суреті ретінде Гиннестің рекордтар кітабына тіркелуі мүмкін. Бұған қатысты нақты шешімді Гиннестен келген арнайы комиссия жуық арада жариялайтын болады. Ататүрктің суретінде орын алу мен үшін үлкен абырой. Бұл шараға қатысамын деген ой үш ұйықтасам түсіме кірмеп еді. Бүгін ерекше қуаныштымын. Еліміз үлкенге құрмет, кішіге ізет білдіретін мемлекеттік құндылықтарды сыйлайтын нағыз патриоттарды тәрбиелеп жатқанына тағы бір куә болдым. Қуанышымыз ұзағынан болсын деп тілеймін. Осыған дейін Ататүрктің суретін Гиннестер кітабына енгізу бойынша Бурса мен Измир қалаларында да жалпы халықтық науқан ұйымдастырылған. Алайда Анкарада өткен айтулы оқиға халық пен биліктің бірлесіп атқарған ортақ жобасы болды. Әсіресе Түркияның қарулы күштері салтанатты шараны жүзеге асыруға техникалық жағынан қолдау көрсетіпті. Бұл іс-шараға қатысу үшін Измир қаласынан арнайы келдік. Әрине, мұның алдында республика алаңында және Нилуфер әкімшілігінде өткен науқанда да белсенділік танытып едік. Бірақ бүгін антық қабір кесенесінде ол бұқаралық сипатталды. Түркияда мемлекеттік мекемелер мен қоғамдық орындарда елдің негізін қалаушы Мұстафа Кемалдың қанатты сөздері, суреттер мен ескерткіштері орнатылған және олар Ататүрік заңы бойынша қорғалуда. Түркияның кез келген қаласына барсаңыз, екі нәрсені өте жиі кездестіресіз. Оларды байқамау мүмкін емес шығар. Оның бірі қызыл ту. Әр төбенің басында мен мұндалап желбіреп тұрады. Ал екіншісі 20-шы ғасырдың атақты реформаторы, білікті қолбасшы, Түркия Республикасының тұңғыш президентінің ескерткіші. Ататүріктің бейнесі тіпті халықтың қалтасында да жүреді. 1951 жылғы қабылданған заңға сәйкес Түріктің ұлттық валютасы тек Ататүрікті бейнелеуі тиіс. Демек, Ататүріктей көрнекті тұлғаның мәртебесі халықтың махаббатымен бірге мемлекеттің қатаң заңымен белгіленген. Ержан Жүніс, Самат Сүлей, Түркиядан.